Дамумет қосымшасы айналасындағы дау әлеуметтік желілерде кеңінен талқыланып, жүйеге жалған науқастардың көптеп тіркелуі, дәрігерлердің қабылдауында болмаған адамдардың жүйедегі деректерге сай дәрігер қабылдауында болды деп көрсетілуі қоғамда үлкен резонанс тудырып отыр. Осы тақырып төңірегінде Денсаулық сақтау министрлігінің ресми өкілі Бағдат Қожахметов Евразия бірінші арнасындағы басты Prime бағдарламасында деректермен бөлісті. Осы 2020 yılının 6 ayında 13,5 мың сондай факт анықталды. Осы көрермендердің әлеуметтік желілерде көтерген мәселенің арқасында ғана емес, оны Денсаулық сақтау министрлігі және медициналық қордың өзінің арнайы мониторинг жасайтын жүйесі бар, механизмы бар. Кез келген жалған емханадан жалған ақпарат түссе, ол не үшін жасайды ақпаратты, жалған ақпаратты? Егер де сіз қорға ақша құясыз, ақша құйғанның арқасында сіз сақтандыру полисін аласыз. Сақтандыру полисі бойынша сіз дәрігерге келген кезде дәрігер сақтандыру полисін тіркейді де, Дамумет жүйесі арқылы ол ақпарат қорға келеді. Мынандай адам пәленше маған келіп емделді, мен емдеген үшін қордан сізге дәрігерге ақша түседі. Ал енді жалған ақпарат қайдан шығады? Жаңағы өтіріктен науқастар қайдан шығады? Дәрігерлер емес, дәрігерлер жаңағы қордан артық ақша алғысы келеді. Содан шығып отыр әңгіме. Түсіндіңіз ба? Енді біз оның бәрін анықтап, оның жол бермеуіне неше түрлі іс қимылдарды істеп жатырмыз. Ең біріншісі, ол енді келісім шарт болып тұр ғой. Денсаулық жаңағы емхана мен қордың ортасындағы келісім шарт бойынша, егер де мына емхананың мамандары жалған ақпарат жіберетін болса, соның бағасынан 3 есе артық айыппұл төлеу керек жаңағы емхана. Қазіргенде қанша дәрігерге айыппұл салдыңыздар сонда? Қанша дәрігер екенін айта алмаймын, бірақ жалпы 13,5 мың сондай факт болған. 13,5 мың жалған науқастар тіркеген ғой. Иә, сонда 75 миллион теңге айыппұл төленді. Төленіп қойды ма? Иә, жаңағы емханалар 13,5 мың жалған науқастар тіркеген үшін 75 миллион теңге қорға айыппұл төледі. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.